Кеш жарык агылага келди ордага. Сиздин 46 саны көрүндө жан-жактан жан-жакты кабардар этүү керек деп салды. Сосын аюудун акырып аспанга карап акырып турган сондай бир көрүнүш болду. 50 күндө өзгөрүш болот деп, сосын Курайш сүрөсү калай түшкөнүн эске алыңдар деп, сосын жатыр менен кукка дем түштү. Хабар жибериңдер деймизде. Жан-жакты кабардар этиңдер, акысын кабардар. Я, ул энди ул айткан мүнчөн мачон, бирок энди түшкөн кабарлар нактуу болуп атыр. Мына Америка 5 ай мурун ба келди. Американ жартын суу, жартын өтүп кетип, казыр энди куту алмай атыр. Канчама кептер жерде ана отту көчөрө алмай атыр. Суумен сууга кетип атыр. Көмөк сурап атыр. Энди болду, сол доллар кулайды. Осындай жагдай жетет деген менде энди оо бул эң сырттан күлүп отуруу эмес го. Сол кезинде соң эскертүүгө болот мына сервиренция. Сол нелерге жазууга болот агылшын тилинде. Энди канча калк акмак эмес го көрөдү го. Сонда бар калай куткарууга болотун сол Американын көзүн казак куткаратын. Ол казыр биз Америка куткарат го эркиндер. Жок, Американын казак куткарган, казак аны Кудай кураткан. Осун далилдөөгө болот да. Бул кимдин сонда? Ол қазақтың бейіл көтерілсе, онан Қытай болсын, анау барлық қазақтарды Алла тағала соған жібереді біздер арқылы. Бірақ оны түсінбейді ғой қазір. Керісінше аяқтан тартып жатыр. Әсіресе ол біздің мына ақ құсын қараттылар осы ата жолында. Алмар бар. Укаш ата белгі берді, Айша бияна қолдауын салды. Былай түсті, өзгеріс ата жолына келеді. Басталды деп түсті. Ақпарат жүйесін нығайту. Төрт ер азамат жол бастар. Колдоо мен ар убактын көпір нығайды, ізденіс пен айқара жол ашылады. Аян нықталады, сөз өтімді болады деп түсті. Иә, ең басты мақсатына халық түскіре бастаса, аян сол арқылы көтеріледі. Не Құдай өзі бәрін тура жолға салады деген, ол түскен ме, аян көрмей, ол бәрі ұғынбайды, бәрі қанша айта берді, ол жүрегіне бармайды. Ана жүрегіне жазылса, түскен аянда сосын ол іздене бастайды. Ана көрген кезде таниды. Ана естиді, жүрегі түсінеді. А, мынау шынында мен мынан білемін ғой деген сияқты бір адамда ой пайда болады. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Наурыздың 24-і таңғы зікірдегі ақпараттар мен көріністер. Кигізден жасалған ұлтарақ көрінді. Аяқты таза ұстандар, қалындатындар деген көкейге үн келді. Көріністер. Семейдегі көпірдің құлап жатқаны көрінді. Семейдің ортасында шырақ жанып тұрды. Тазару жүріп жатыр деген көкейге үн келді. Астанадағы қыздар көрінді. Анар апай, алты арыстың басын қосар. Айнур, зікір алған ақпараттар мен ел билігін дауын шешер. Одан Аманбай аға көрінді. Дастархан басында отырды. Ол кісіден жан-жаққа жарық сәуле шашырап тұрды. Одан құм сағаты көрінді. Уақытты тиімді пайдалану керек деген көкейге үн келді. Ат әмзелін жасайтын ерлер болу керек деді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хан зікірінен осындай Байдыбек атаның белгісімен осындай сөздер келді. Сөздің қадірін білмесе, ақ жүрекке жетпесе, сөздің шыны не керек? Тақуалық қажет пе, асыл сөзін міндет пе, осы жұмбақ шеш ұрпақ келеді жүрекке ұғымы дейді. Соқыр тиын болмаса, жүректе жанын тығылса, басқа ақыл кірмесе, қайда сен асығасын дейді. Тыныш өмір жақтайсын, жамандықты ақтайсын, жүректегі салмақты көтере бүгін алмайсын. Неге сонша қинайсын? Қисық жолды таңдайсын. Ашып тұрғанда ақ жолын, неге басқанда таңдайсын? Жақсы қабылдаңыз. Ассаламу алейкум, әлеуметтік қауым, қазақ елі. Бүгін 25 наурыз, кешкі зікір, ақшам зікірінен ақпарат. Енді бүгін баян апамыз сөйлейді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Зікір басталғанда қоңыр әулие келді, күміс суымен ордан аластап кетті. Сосын көрініс болды, ақ дастархан наурыз той тойланып жатты. Ақмол еліміз ата жолы көркейіп, беделін көтеріліп, сал дәстүрімізді дәріптеп алға басады деп сой келді. Сосын сым жол көрсетті, сым жол ұшып
тез қатнасатын дүние жүзімен ата жолы әулие әмбелерді бастарына зираттап баруға қолайлы болады деп келді. Жаңадан сым жол. Сосын тау тас көрсетті, табиғат қара түнектен тазарып жатты. Шалынатқан құрбандықтар мен имандылық кеп саналары ашылып жатты адамдардың. Тоны көрсетті, жақсылық болады деп. Енді мен көрген көрінісім қапқар бір бұқа тұрды, қара күшіген, қара бәлеге бер жағында. Сосын ар жағынан айдың сәулесі түсті. Айдың сәулесі түсіп еді, жарық көп. Сосын бұқа ары қарай шыға алмады, бер жағын қалып қойды, бата алмады. Содан кейін бір киіз үй көрдім. Киіз үй жаңағы ортасында ондай терезе бар сияқты, бірақ киіз үй қапқар болып тұр екен. Шары қапқар болып тұр. Сосын маған салғаны, бұл шарық, осы қазақ таласының шарығы деді кезде. Бірақ ол қарайып тұрған себебі әлі кесі келе жоқ қазақ таласын деді. Кесі келмегендіктен осындай жаңа қарайып тұр деді. Бірақ енді содан кейін Сәрке батыр келді. Сәрке батыр келіп қолдауын салып кетті. Сондан айтқаны, бұл қазақ даланың енді сол кесі келу керек екен. Өйткені бұл даланың кесін сол негізі келе алмай тұрған. Соны маған айтып жатырды. Ал қабыл болсын енді ақпарат, жақсылыққа Алла нәсіп етсін. Бүгін наурыздың 22-сі, кешкі зікір. Ордаға Қажымқан ата келді, белбеуімен ордан аластады, қаралық салып түсірді. Әр ұлттың мақтанатын тұлғалары болады. Сол тұлғалар сол халықтың мерейін үстем қылады. Басқа халықтың алдында атақ абыройын асқақтатады. Алла Тағала маған ерекше күш қуат берді. Ата бабам Алладан ерекше ұрпақ сұрап, аруағының қолдауын тілеген. Жөн жоралғысын жасап Құдайға мінәжат қылған. Сондықтан тілек дұғасы Аллаға жетті, дүнияға келгенмін. Бәрі Алла Тағаланың жобасымен болады. Менің орыстың үйінде жұмыс істеуім, орысша үйренуіме себепші болды. Әрі күшімнің халыққа белгілі болуының басты себебі еді. Мен арқылы басқа бір ұлттар пайданы күріп тауып жатты. Бірақ менің атым олардың даңқын шығармады, қазақ халқының атын шығарды. Әр нәрсенің екі жағы бар деген ғой, тек қазақ арасында жүре берсем, қазақтың аты бүкіл әлемге танылмаушы еді. Онда тек пайдамда ат төбеліндей байлар көруші еді. Алладан сұрадым, аруағым қолдайтын, осылайша жеңіске жеттім деп кетті Қажымқан ата. Арымыздар, бүгін наурыздың 23 күні таңғы зікірден кейін қала жерлейміз. Тау ішінен бір жасыл күндеу бір ер адам керіліп шығып жатты. Осындай бір көрініс болды. Екінші көріністе ана пирамида, мұнараның сыры ашылады екен. Сонда бір мұнарадан ішінен үш бұрыш па солай шығады екен, ашылады екен. Соны көрдім. Ол енді мына олардың бәрі байланысты қазіргі ақылдың негізделуі әлем мына білімменен іблиске негізделіп қалған. Енді қазір қаншада мына соғыс, қайыншылық, ауру, арқылық, осындай азаптар арқылы қаншада мен ойланатын, адамда ойлану пайда болды бұрын. Бізде ешқандай ойлану болған жоқ шында. Мына ол ауыр ай не болады деп, жамандай саламыз, бүгін деген күні құрсын, бағандай болып кетті деп. Ал енді Алла Тағала қазір ескертіп отыр ғой, енді әлем бәрі ойлайды. Міне демократия деген Америка, демократия деген Еврон, қирапатыр ал. Қирапатыр. Есесіне кейін қарайсам мына исламды қабылдаған мемлекеттердің бәрі тап мына Өзбекстанның, Қырғызстанның дәл андай қира алмайды. Енді болады енді сынақта. Оның ішінде Қазақстанға мінекей қазір Алла Тағала осылай бұл Алланың берген бір Қазақстанда ондай қатты апат жоқ, тап тыныш. Бірақ апат туында тұрған мына мазһаппен ел билік қолдан жасатып жатыр, халықты арандатып жатыр күнделікті осы жүйе. Мінекей біз жаңа Қазақстан құрамыз дейді, бір жағынан Құдайға қарсы арандатып жатыр. Ол ешкім Құдайға қарсы ешқашан да ол қазақ болып біз құралмаймыз, қазақты жойып береміз. Осыны түсінбей отыр біз басшылар. Ал бисмиллахи рахмани рахим. Осы зікірде жатыр аналық бездері омыртқа бойға дейін түсті. Ықыластының ырысы артар, ықыластың сылтауы артар дегенін келді Сарыбай атадан. Сосын көріністе торсықты көрсетті. Сыртында ойуы бар екен, ішінде әулие бұлақ суы құйылған. Торсықта шипа сартады екен әулие бұлақ судың.
сосын арқасына шаншуға далған омыртқасы ауыратын, ауырған бел бүгіліп кетіп бара жатқан бірнеше адам кетіп бара жатты жолда. Арқаны ерекше қорғау керек, арқа әлсіресе бойы толық қалыптаспайды, тіл көз тестет, қорған әлсірейді. Арқа ауырған кезде сол қаралықты аңдып сол кезде енеді екен. Әлсірету үшін адамды. Сондай ақпарат келді. Енді көрдім бе қазір мына қайта-қайта мына тер өңдеу деп еркектер айтып істете алмай қойдым да. Жатқанды өзіңіз қолдан тері. Мен оны сауапшым былай да бер. Ана көліктерге дәлдендім, мысалы көлікке шопырлар отырған кезде мына беліне тимсе деген біздің құрбан. Ана құсай бар. Енді қазір енді сол енді уақыт келді. Мына сол терден ыдыс жасайтын. Айтпа торсық. Торсықтан қойдың терісінен жасалсаң соны оны әр бір үй алар еді да, ол сенің мұздатқышыңнан да бәрін су құйып қойып, судың өзін ішсең соны дем болады. Міне қандай, онда да біздің осы қазір орда арқылы сойылып жатқанымыз ғой. Ал бірақ енді осы деген ақша ғой, қаражат. Қазір өзінің басындағы бір баяғыда Қытайдан бір қазақтың кеңесі келді, әкім екен де сол жақтың. Сол тұрып сөйлесіп тұрсақ, сол кеңес үкіметінің кезі енді тарап жатқан кезі ғой. Бүйтіп аяғынан теріп нағара сендердің дейді қазақтар ақша аяқтарымасын жатыр ғой деп. Қаяқта ақша десек, ана Алматыда ана өрік деген төгіліп жатыр ғой сүйектері. Сонда да бізден мынаны бүйтіп жатқызбайды дейді. Теріп алады, оны кептіреді, қазір деген сосын бұл базарға шығарса мынау ақша дейді да. Сендер соны басып жүрсің деп күнде дейді. Солай ғой. Біз өзіміздегі әлі қазақтағы болып жатқан нәрсені біз өндіруге жоқпыз. Қайта өзбектер бізден гөрі алды. Ал Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор жақсы мейірімді Алланың атымен бастайын. Бірінші көрген көріністе ер адам кетіп бара жатыр, басында бас киім шляпа, жаңағы қара түнек болып тұрған. Сол бір кезде қарағанда тақияға ауыстырды бас киім. Тақияға ауыстырды, одан кейін бөрікке ауыстырды, сонда тымаққа ауыстырды. Енді жаңағы адам бас киімін көрсетіп жатыр. Сол тымаққа ауысқан кезде жаңағы әрбір ауысқан сайын жарық көбейіп отырды. Енді сонда тымаққа ауысқан кезде сонда жарығы тымақтың жаңағы қандай тымақ екені жаңағы түлкі тымақ көрсетті. Түлкі тымақтың түсіне дейін көрсетті сонда. Соны бас киімін ауысқанның өзінде қандай не келетінін соны көрсетті. Жалпы мына сол шляпа қалпақ деген ол мына тәуреттен шыққан қазір әлгізген тастау мен арабилдері. Ол қара бақсылықтың белгісі. Ана қара. Иә, ана шляпа киіп кетті, қап қара болып тұрды да. Сиқыршы деген сөз ғой. Анау деген ол сиқырмен айналсам деген. Ана ылғи цирктерде киеді ғой, ана челендірді. Сол белгісі олар таңбасы. Шляпа деген қалпақ қазір әйелдер де сондай киіп отыр. Ол сиқыршымын деген сөз, сиқырмен айналсам деген. Ол кезінде сол мынау дегенге Сүлеймен пайғамбар кезінде адам мен адам ажырататын сол сиқырлар дегенмен міне осы таңбасы сол. Сондай көрісті. Содан кейін айды көрсетеді, айдың сәулесінің астында қайықта үлкен кісі отырды. Бірінші қайық, содан кейін ерлі зайыпты, содан кейін бала шағамен осындай үш көріністі көрсетті. Содан кейінгі көрсеткені мынау Америка елінде, Бразилия деді, Мексика деді, Аргентина елдерінде көп апаттар болады. Көп апат болады. Адам шығыны көп, бірақ жасырын. Соны келгенде 20222 деген сан шықты. Осындай адамның саны апат болған. Негізінде жасырын айтпайды. Айтпайды, қазір осындай жағдай болады. Себебі ол айтатын болса, анау өздерінің ұстаған саясатына халық оны айтылатын болса, жайлайтын болса, ол демократия, ол неден пайда болады? Сондықтан қазақ елде ата жолын өте ата дәстүрін соттап қудалап қазір басып отқанын ешқашан да Тоқаев билік айтпайды. Олар қана мақтанады, көрдің біз деген осы діннің бәрін еркіндік беріп қойдық деп. Назарбаев те солай айтты ғой. Бірақ айналып келгенде қазір ана әйелдерді жауықтан қудалап, жұмысқа қабылдамай, сен бұны бас киімін бәрі мекемеге барасың, көріп тұр ғой қазір. Ана үкімет үйіне кіру үшін сен жалаңбас кіруің керек. Бас киіммен кіре алмайсың, сен террористсің дегендей. А ол деген қарасам мен ана бас киім адам ол патшалық қой бас киім деген. Басына еге болып жүрген адам. Сосын мына бас киімнің өзінде мән бар. Ана алдында мынандай кетті мынау күн қағар сағатта. Оның маңдайын сәжеге тимейді. Сосын бұрып алып кетті. Ол дұрыс емес.
Басын ағыз әбілісіңіз. Анау, ал қазақтан бұл домалап күп кет. Сен кез келген уақытта бас киіммен маңдайға сәжде қойыласың. Осын көрім, осы бас киімнің өзіне көрініп тұрған, қазақтың киімі кез келген уақытта намаз оқиды. Бас киіммен. Содан кейін Франция еліне бір қаласында сынақ жаңа судың несінен сон бір кеменің апат болғанын көрсетті. Жаңағы сон мына Испания елінде орман өртеніп жатыр. А Италия елінде орман өртеніп жатыр. Сол Испанияның елінде анау малдан көп адамдарға не келеді? Адамдардың көбі не болады? Қалай? Мертігеді. Адамдар өткен Өйткені адамдар малды көп өлтірген екен де, ойын ретінде. Иә, иә. Енді соны неде көрсетіп жатыр жаңағы мал бұқалар, адамдар жарып атқанын көрсетеді. Италияда карида деп неғылды ғой. Иә. Соны не көрсетіп жатыр. Енді қазір мал емес, адамдар көп мерті кетті. Тілдер шабуыл жасайды. Тілдерге енді соның жауабын береді. Тілдерді әбден жұмысқа салып қойған ғой. Енді сол тілдер енді оларға да Алла Тағала ана дейсін ашып жіберсе болды ғой. Осында көрдім. Жақсы қабыл болсын. Наурыздың 24-і бесін намазынан алынған ақпараттар. Бисмиллахиррахманиррахим. Кірпі көрінді. Домалап үстіне бір нәрсені ала алмай жатты. Біреуден жүгін артпас болар деген көкейге үн келді. Қабанбай ата, Асан Қайға ата қолдау салды. Одан бір батыр ордада ары-бері жүрді. Қабанбай ата шығысты қолдап қорғап тұрам деді. Одан ордада қорқытата қобыз ойнап отырды. Тауыс құсы келді. Зікір оқыған сайын қанатын жайып тұрды. Одан үлкен түйе мен ата келді ордаға. Екінші көрінісінде әлгі түйе шөгіп жатқаны көрінді. Бисмиллахиррахманиррахим. Кеше 24-ші наурызда ақшам намазында Арыстан бабаның ордасында осындай көрініс көрдім. Қазан сапырып тұрған әйел көрсетті. Ошақтың астындағы от лаулап жанып жатыр екен. Енді далаға шығып үлкен қазанда, далада пісірілген отқа үлкен қазанда міндетті түрде дем түсіп тұрады екен. Сол үлкен қазаннан дәм татқан адамға жаңағы астың шипасы дарейді екен. Сосын екінші көріністе осы жайнақта бірнеше жаңа үй бой көтеріпті. Содан кейін дауыл тұрған құбылыс, дауыл тұр екен далада. Жаңағы дауыл зікірдің үнімен басылады екен. Енді осы келген ақпарат бойынша қазір зікір үні толық қуаттанып осы жақын бір-екі жылда мына зікірдің қуаты жойқын табиғи құбылыстарды басқаруға жететіндей дәрежеге жетеді екен. Сосын бүгін 25 наурызда таң намазында келген ақпарат бойынша 48-ші Фатих сүресінде сендерге үлгі өнеге бар деген ақпарат келді. Түктібай ата белгі арқылы дем салып өтті. Жүкесі шығаратындар көбейеді. Аш көздер арынын баспаса апатқа ұшырайды деген ақпарат келді. Мұнда аш көздер деп көбіне мындай дүниелік байлыққа тоймайтын адамдарға қарата айтылған екен. Әйелдерге шынайы даналық Құранды меңгеру арқылы келеді деген ақпарат келді. Осы ақшам зікірінде көріністе аспанның бір бөлігінде шимайланған қоңыр қошқыл түсті жіп секілді нәрсе тұрды. Бұл қала халқының демімен шыққан түрлі сөз, ой, қарақуаттардан түзілген бейберекет шимайланған бұлтқа да ұқсайды, бір жағынан түтінге де ұқсайды, бірақ жуан жіп екен. Сол жіп қозғалып далада қаланың шетіне елді мекеннен біраз жыраққа барады екен де, ауада жайылып ыдырап жоқ болады екен. Енді жел болған сайын Құдайдың құдіретімен адам көп шоғырланған елді мекендер осылай тазарып отырады екен. Бір жағынан бұл қазір адамдардың ұмытшақтығына да әсер беріп жатыр екен. Өйткені сол неше түрлі жырнаға адамға қажетсіз ойлар қара қуаттары тазарған кезде сол жаңағы адамда ұмытшақтық та пайда болады екен.
осындай ақпарат келді. Тазарумен байланысты екен негізі бұл оның шақты. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақша намазына кейін бүгінгі ақпарат негізі елтаңбасы өзгереді деп келді. Елтаңбасы өзгереді деп келді. Сонген келесі көріністі көрсетті. Мына аспанда қап-қара қара түнек. Сол қап-қара қара түнекті періштелер садақтармен атып, жаңағы қара түнек ыдырап, тарқаватқанын көрсетті. Бұл енді Құдайдың бір құдіреті, мына жаңағы шексіз Құдайдың бір мейірімділігі, шек жоқ. Жаңағы сүйіп жаратқан пендесі адамзатты өзі мына қорғанын алған, сол түнекті періштелер арқылы жоқ қылдырып, жаңағы адамзат заты осы қаралықтың арбауына түскен адамдарды қорғанын алған бір Алла. Негізі адамзаттың өзінің зұлымдығы өзінен. Мына бүкіл тірлікті тіршілікті де адамзат үшін жаратқан Алланың мейірімділігіне шексіздігін көрсетіп тұр. Енді сондай бір ой салды. Адамның өзінен жаңа бүкіл зұлымдықтар. Ал Құдай сүйіп жаратқан кейін бүкіл мүмкіндікті адамға берген, бірақ адам өз өзіне жау болып жаңағындай қарсылық тұжып, қаралықтың ықпалына түсіп, жаңағындай мына жер бетінде неше түрлі жамандыққа барып отырған жаңағы солай деп келді. Содан кейін мына қазақтың несі шелпектің көп көңіл аудару керек. Реті келсе әр жұма сайын шелпек пісіріп отыру керек екен. Өзіміздің ырым салт дәстүрімізді ұстасақ сонымен жақсылыққа жеткізеді деп келді. Бүгін наурыздың 23-ші таңғы зікір. Ордаға Мәмбет ұста келді, таяғымен ордан аластады, қаралық салып түсірді. Қазір қай халықтың болса да еркіндіктілері төмендеп кетті. Әбіліс есебін тауып адамдарды Алладан бездіруде және ол мақсатына жетті де. Қазақ халқының өте үлкен фабрика заводтар болмаса да бәрін өздері жасап алушы еді. Елші өнергенші демекші ұстаз зергер халық арасынан шығып тұратын. Қазақ өз үйін өз жасап алған, көздің жауын алатын ат әбзелдерін күміспен әшекейлетіп, теңселтіп жорға мініп даланың сәнін кіргізетін. Қыз келіншектің тағатын әшекей бұйымдарын айтсаңызшы, ұста отпен жұмыс істейді. Шайтан малын оттан жаралса да сол оттан өлердей қорқады. От Алланың құдірет күші. Оттың да жаман және жақсы жағы бар. Әр үйде балғамен төс болу керек. Қазіргі бала қисық шеген түзулей алмайды. Оны оған үйрететін ата мен әке жоқ. Бұл да бір қайғы деп кетті Мәмбет ұста. Thank you.